Hey, сәлем жигалар, қалайсыңдар? Сендермен бірге мен Қазақ KZ. Бүгін мен өзімнің Car Parking ойынында 50 миллион ақша бар. Әрине бұл бұзылым, сондықтан мен өзіме машина сатып алуды жөн көрдім. Және қандай машина алсам болады? NN-нің қазіргі несін алайын ба деп жүрмін. Cadillac. Өте керемет машина. Бірі бір, бірі білмес. Я бірі білмейді. Енді біледі. Біледі, енді білмейтін де білмейді деген әңгіме ғой, білемін. Достар. Бірақ енді көбісі білетін жүрсі, номер сасы. Көп көмек қой. Бақ жүрген. Ауди алсаң да болады, достар. Бірақ Cadillac аламын мен. Ең мықты көлік Cadillac. Cadillac әл. Тө, ананы қарасаңдар. Купе қойып. Көп көмек қой, достар, мына. Әдемі көрінеді екен вообще. Ойбой, Toyota Camry мынандай қойған ба? Сап-сары бір түрлі көрінген. Cadillac қане? Сен жақсың ба? Жоқ. Айттым ғой, сен аузыңа тыным бере алмайсың. Сөйлеп қойдың, айттым. Достар, менің қасымда бір бәдік отыр, кешіріңіздер, бұл көп сөйлейді. Қазір сөйлеме деп қойып едім. Аха, міне. Ей, бой, не деген бар. Cadillac деген машина. Бірақ мына ішінде салон көрінбейді екен, сондықтан ұмытамаймыз. Салон көрінетін алайық. Естіп тұрсам, бүгін салон көрінетін ше. Ай, молодец. Гелендваген дейді. Мен қай машина алатынымды көрсем, достар. Ауди. Ебой, достар, болды. Жынды машина, достар, енді. Бұны стройка неге тюнингке кіргізейік. 40 мың теңге салғызайық. Турбо нені қойғызайық. Бәрін алдық. Енді краскасы. Өзін қарасақ қалай бұлай? Әлде қызыл түс әдемі. Оппо, түстер сөйлеймін. Дөңгелек, ей бой, достар, әдемі кетті базарлық. Лада Пиора, да. Кармын, армын не қояқ? Дөңгелегінде қап-қара қояқ. машина. Давай кеттік. Опа. Жоқ. Ой. Біз бұған енді лайық персонаж таңдауымыз керек. Жоқ, болды, болды. Міне, мына. Қаяққа кетіп қалды не? Старт дейік. Онлайн ашық па? Онлайн, онлайн жабық екен. Кімге екенін білмеймін, біреу ойбай жазып отыр. Енді так мынаны кіріп үйден шығайық, е? Үйден неге дер барайық? Таста, кеттік, алдық. Міне осылай. Мына микрофон құттай ары тартайын. Енді дұрыс болды. Кеттік. О, мынау қандай? Ту, мына бала қарсаңдаршы, түх. Түрін қарасай, түрін. Бұған бүйтіп бір билемесең ше. Тікін-дік-дік-дік, тікін-дік-дік, тікін-дік. Отморозка дейді ондайлар. Отморозка. О, аномалия. Т, анау машинасы. Т, анау. Вообще андай бес қарайсың, ой. Чух, чух, чух. Отморозка нормально. Бізде жанына отырып алайық. Тік еткіз. Бүйтіп. Отморозка. Че там, кеттік па? Кеттік. Сөйтіне отырып рульді айналып. Е, қой, біле, соғысқа бір қатағына өзіміз. Жынды ау дейміз бен. Ойбой, соғысып қалды. Е, бой, арасы өтіп кеткен соң. Мен негізі карпикингте дұрыс айнай алмаймын. Бірақ жыртып айнауға кеңес беремін. Ойбой, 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 ойбой. Айттым ғой мен. Мен айнасам суға түсіп кетемін. Ей, бар, қазағым. О, отморозка. Мен жабысындай қалдым. Не болды, не болды? Ойбай, анау не? Кеттік, машинамызды алдық. О, көтек. Міне бұндайларды алқаш дейді, алқаш. Жынды киім киіп алады. Жынды машина болады да, ішіп алып алқаш болады бұлар. Бұлар кім дейді? Алқаш дейді, алқаш. Ойбай, қайт, қайт, ей. О, көтік. Артыңа айтқым келді ма? Қалаға бармайын дейді достар, мынау. О, черт алдық. Қай бүйтеміз оны. Бүйтеміз да. Иә, канал қараймыз. Бұны типа Тан. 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 Кет максимальный скорость. О, кетіп жатырмын, кетіп жатырмын, кетіп жатырмын, әлі кетіп жатырмын. Ош, кет алман қазақ қуасың. Бүйте саламыз жақсы негізі. Мына максимальный скоростын көру үшін біз баса береміз. Ой, көтік, көтік. Максимальный скорость жоқ десе ол. Кеттік. Бізді ешкім тоқтата алмайды. Кетіп біз тиіп басамыз. 400-ге апарамын екен достар, көрейікші. 300, о, 300. Ойбай, не болды достар, қатып қалды ғой. Ай! Ей! Ой. Не кетті мынау? Осы жаңа еді, қалдым шыққан. Мына жолға бар ғой, мына жол. Осы жолда адам кетіп қайтты. Ей, отморозка қалай баратыр, ә? Болды ғой, жыртамын ғой достар, жыртамын ғой так. Біз дегенше мына жолдан келдік қой бағана. Бағана біраз машина өтті достар, көрдіңіздер ме? Мына жақта тұр. Ей, отморозка, қаш, өлесің. Ауди деген негізі достар өте мықты көлік. Жыртады, айырады. 413, ебой, достар. 413. Ай, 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 қаяқпен кетіп барсың? 413-ке де барып барады. Ойбой, ойбой. Достар, ендеше мен қазір GTR-ді алып келемін. Mercedes GTR, соны көретін, оны тюнинговать етіп, осыны дерске алып келемін. Достар, міне біз GTR-ді алдық. Ана ол қандай машинасы? О, ол машина шығады. Мен шөл далада шықтым, бәрін көтереміз. Ту, мына машина. Ту, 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 ту. Ту, достар, мынау деген. Өлген машина ғой да, құзылсыздықтар бар екен. Хамелеон болып салдым. Ойбой, бір тартқаннан ау деген. Жыртам деп тұр ғой, жыртам, братан, братан деп тұр ғой, братан. Иә, қазір жылдамдығын тексерейік бұның. О, каток. Шықпай жатып қадалу деген осы, достар. О, Мерседес мықты болған көрінсе, түк те маған. Шықпай жатып, даже кірмей жатып қадалу. Көрдіңіздер ме? Мына жерге мысалы басқа машинамен келіп соғайық. Түрінен түр қалмайды ғой, мысалы. Давай. Бір, достар, спидометрге қарап отырыңыздар. 1, 2, 3. Нешеге дейін апарады екен? Бүйтіп тұман болып кетті, значит. Ой, 300. 400 жеткізе алмай қалды ма? Ой, ұят емес пе? Ой, мен сені 400 жеткізіп деп отырсам. 500-ге жеткізе ме? 500-ге, достар, 500. 500-ге апару керек, достар, 500-ге апаратын. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Ту, не деген дрифт кетті. Достар, үшін бізді 500-ге жеткізген деген. Бірақ ол 400 нешеге дейін барды? 484-ке шейін. Ой! О май гад, почти, достар, 500-ге дейін апарады екен. 480-нен асты ғой. 400-ден асырады екен. Почти 480-ге дейін жеткізді. 500-ге жеткізеді. Енді бізде бірақ машина қалды. Ол 101-ші ең мықты 1 миллион теңгелік машинаны. Мынау мысалы осы жолда 480-ге дейін жеткізсе, почти 483 па, иә? По идее сондай 480 артқа, видеоны артқа қарай қойып көріңіздер, 481 нәрсе. Енді қараңыздар. Бұл машинаның бағасын қазір айтып өтемін. Бұл машинаның бағасы почти неше болды, ұмытып қалдым да, достар. Қазір ана сол машинаны алып, 1 миллион теңгелік машинаны алып, осымен салыстыратын боламыз. Ол егер дәл осы жолда, мына жерде тұрып, осы жақта жүрген кезде 480-ге жеткізе алмаса, бұл машина емес, осы жер тағын өте жақсы деп айтатын едім. Ал достар, күтіңіздер. Тюнинговать етіп, в общем, зыңлам. Достар, мен бағанағы GTR-ді көрсем, ол 5, GTR емес енді атын білмей шатастырып айтып жатсам, кешіріңіздер, мен әрине бұл машиналардың атын жатқа білмеймін. Мына машина аты менің ойымша Феррари. Бұл машина нешеге жетеді деп ойлайсыздар? Бұл машина менің ойымша, ей, мына жақтан түсіп кеттім мен, ту, блин. Бұл машина миллион теңге тұрады, 1 миллион теңге, ал анау 530 мың теңге тұрады. Енді көрейік қайсысы мықты жүреді екен. Оны өттер тағы да деймін. Кеттік, ал көрейік. Мынау просто ана жер барғанда неше барады екен? О, осыны. Қаншамен кетіп бара жатыр. О, ойбай, тайып кетті, тайып кетті, тайып кетті. О, көтеріліңіз, импа. Ойбой, 200. Қиқ деп дрифтовать етіп тоқтап қаламыз да бүйтіп. Ойбай, бір дрифтовать етсе болды. Крутой бұл машина деген, ту. Миллионға қанша демей, миллион. Достар, мен бұл машина салонын ешқашан да көрмегем. 1 миллион теңгелік машинаның салонын көрдіңіздер ма? Өте әдемі, өте сапалы. Атайының басы. Ой, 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 соқсамай, соқсамай, соқсамай. Ана әдемілеп өткенде бүйтіп, әкім. Бұзық емес те сияқты. Соғылмай. Так, дайындаламыз. Қыздырамыз, қыздырамыз, қыздырамыз. Кет, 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 кет. Басты гал, кім бірінші жетеді екен? Деп бак, 580-ге де жеткізсе, өте мықты машина бұл. Бұл 1 миллион теңгесін ақтайды бұл. Бұл бағанағы 480-ге де жеткізді, ол почти 500. Мынау нешеге де жеткізеді екен? Ол мына жерде 360 келіп жатыр. Мынау пайды 500 айырайын деп тұр, мынау 500-ге жеткізеді ма? Деген сұрақ уже ойбой бітейін деп қалды. Абайлаңдар, достар, мынау 500-ге жет-, ойбай, мынау 400-ге жеткізе алмайды ау. Достар, менің ойымша, мынау 400-ге жеткізе алмайды ау. О, жеткізді, міне 410 әрең алып келе жатыр достар мынау. Әрең дегенде бүйтіп айтып айтып жатқанда әрең алып келе жатыр мынау. Болды, өзінен қараңыздар 420. Достар, ол 420 мен аяқтады. Міне көрдіңіздер, 1 миллион теңгемен 530 миллион теңге, ой, 530 мыңның машиналарын көрдіңіздер. 1 миллион теңгелік бұл не 500, ойбай, 480-ге дер вообще апарған жоқ. Бұл нешеден тоқтады? Қазір, ойбой, қатып қалды. Достар, тағы қатып қалды. Қатып жүрсем қататын болып телефон. И солай бағанағыдай болды. А, тоқтап тұр екен ғой. Қатпапты. 422 ма сондайға алып келді. Бұл почти 430 дейік, 430-ға дейін алып барды. Мынау 480 деді менің қасымдағы досым. Бірақ 480 екеніне дәлелім жоқ менің. Енді так достар, тағы қандай? 480 ғой. Енді 478 дей сондай болып қалды. Аха, видеоны қайталап көретін боламыз. Видеоны аяқтап болғаннан кейін комментке қайтып жазатын боламын достар. Бұл 480 емес, 400 мынандай екен деп ше. Енді көрейік. Енді қай машинаны алайын достар? Тюнинговать етпедіңдер демеңіз, бұны мен тартып алған кезде сатып алған машинам, сөйтіп мен бұған тюнинговать бәрін істедім, бірақ түсін ауыстырған жоқпын. Түсі өзіме ұнады. Енді достар, мына ауыр машинаны көрейікші. Lexus. Давай достар, осыны көреміз, а? Бұл 500, бәрі 500 неше еді? 530 болса, мынау 575 мың. Сыртқа осыны тюнинговать етіп бәрін жасап шығамыз, сол кезде көретін боламыз. Достар, мен бұл машинаны алдым. Бұл бұл так 575 мың теңге болды. Бұны сатып алдым, енді тюнинговать еттім. Оның түсін еш жерін ауыстырған жоқпын, тек мотор, турбо, анау мынау, дөңгелек, сондай шина бәрін қойдым. Міне көрдіңіздер қандай машина болған. Еш жері ауысқан жоқ. О, мына салон көргім келіп жатыр достар. Үй, салон көрсет, салон, салон. О май гад. Таң 7 екен достар. Мына салонның артын көрсетейін достар. Ой, мына есік, ойбой. Мында не бар екен достар, алып кеттік. Кеттік, тоқта, Мына тоқта, пойызға тоқта. жетемін. Е, ол пойыз айыратын деп тұр, е. Ойбай, ана өсіп емес ме? Көрінемін, кішкентай жолдың өзінде жарысып жүреді. О, бұл машина не деп тұрсың? Бұл машина негізінен, бұл машинамен бұрын жарысқам. Әрине, бұл неде онлайнда жарысқам, бірақ бұл машина жыртады. Менде бәрі миллион теңгелік бар тұғын. Бірақ ол түк те болмады. Ойбай, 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 ойбай. Кет, кет, кет. Ой, жақта бір адам тұр екен, алсайық. Егер ана жаққа барамыз, ана жаққа бармайтын болса, жарысып бастай беремін. Ойбой, кетер ол жаққа бармай. Мен машина жастырып жатқан адаммын ғой. Қуады ма? Отыра берсін, не повторяем, вкус болсын. Ал қой айтқандай, не повторяем, вкус. Демалсын деп нәрсе. Давай, давай, мына жерден бұрылғанда. Мынау бандиттерский машина, достар, кім біледі? Lexus 570 дей ма сондай дейді. Ойбой, мынау, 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 бит, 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 бит. Давай. 1, 2, 3. Бау! О, көт оқ басылғанда бұл бітіп отыр. Не болады екен ал достар, бұл нешеге дейін апарады екен? Уже мынау жүзден алып келе жатыр. Жүзді ұстады, екі жүзге көтерді, уже екі жүз болды достар. Елкаға жетпей жатып екі жүз болса, ойбой. Ойбой, екі жүз, уже үш жүзге жетті. Айттым ғой достар, бұл машина айыратын машина деп. Үш жүзге жетті міне. Үш жүзден асырып жатыр, ойбой, достар, мынау мықты. Базар жоқ, базар жоқ. Айттым ғой, бұл Дэуомен тартысы жынды енді достар. Бұл машинаны алуды арманда, алмауды арманда. Бес жүз, төрт жүзге жеткізсей, жеткізсей, ойбай, босай. Ой, аман жетіп қоятын болды ғой, жетіп қоятын болды ғой, жетіп қоятын болды ғой. О, мына 400. Ух, не деген дрифт жетті, достар. Бұл көрдіңіздер бе, 412 жинады. По идее, менің ойымша сондай. 412. Достар, көрдіңіздер, мен осы 3 машина жарысып көрдім. Ең басын ұтып тұрған бәңгі GTR деймін, бір нәрсе. Общем, сол машина асып тұр, ол 480-ді ұстады. Енді тағы қай машина жетеді екен, оны күтеміз. Алдына 25 минут болып кетіпті. Уже тағы біз бұны 50 минут, кәдімгі бір сағаттық болсын. Давай, достар, тағы күтіңіздер, тағы қандай машина шығады екен. Достар, мен шығып жатырмын, один деп басып қойдым, міне осындай болды. Так, мен қандай машина алсам болады, достар, қалай ойлайсыздар? Менің ойымша, мен мынандай машина аламын. Еш айнамаған. Ұйқым келе бастады. Еш айнамаған машинамды аламын. Үй ұнамайды, бітіш қой дегенше, типа сондай машина. Ту, ебать, достар, мынау деген кәдімгідей андай ше. Міне, Rolls-Royce. Нешеге дейін апарады екен. Салон көрініп ақ тұр бұл аяқ. Давай, достар, мен ана любой біреуін бүйтіп бүйтіп апарып қалып, любой бүйтіп тоқтатып қалдым. Қай машина түседі, сол машина жылдамдығын тексеріп аламыз. Ал, давай суретіп басайық. Кім қандай машина алғысы келеді? Давай суретіп. Мына жерде мен мысалы мақұл қоя беріп суретіп салмай қояйын. Қазір сіздер көріп отырған жоқсыздар, сенбейсіздер. А, мен білемін не істеу керек екенін. Давай, қазір. Күтіңіздер, достар. Кес секунд. Достар, мені басталды, мені мен мына баламен ойнайын деп жатырмын. Сулифа, сен қай машина таңдайсың? 98-ші нөмірдегі машина. 98? Ал достар, мен болсам қазір. Мен ешқандай машина білмеймін, бірақ мынау 98 дейді ғой. Мен онда 100-ші. Де, шайып кетемін. 100 емес, 98 болса, мен 90-шы машинаны таңдайтын боламын, достар. Ал егер ақша болатын болса, ол 98 болса, ақша сатып алатын машина болатын болса, басқасын таңдайтын боласың. Аха, давай, кім кім бірінші болды? Келдік, достар, мен сөйлеп басайын. Сөй, екі, үш. 40-ты, менікі 90, достар, 90-шы машина таңдайтын боламын. 90, 90, 90, 90, 90, 90, 90, 90. 90, 90, 90, 90, 90, 90, 90. 90, ебой, достар, оғандай машина. Кеттік, ойбай, мына жерде болар екен ғой. Мына жақта екен ғой, достар, біздің микрофон фише. Деген дауыс шығып жатса. Ух ты, 90 деген. Түх, мына машина қандай екен. Бұл жылдамдығын көрейік кәне. Давай, кеттік. Ой, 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 сатып алайық, сатып алайық, сатып алайық. Фук деп басамыз, ана тюнингке кіреміз, достар, мен қай тюнинг өтетінін көрсе. Мына төртісті басам, другие ден басам да, ана. Ойбай, мына ең машинаны аламын, мынаны аламын. Мынаны аламын, мынаны аламын. Мынаны аламын, достар, мен ешқандай есімді. Мына кіреміз, светін ауыстырмаймын, просто бүйтіп не қоюға болады екен көремін да, бүйтіп қайтып кетемін, бүйтіп кіремін. Достар, ал біз қазір бұны бұл 480-ге жеткізе ма, жеткізбей ма көретін боламыз. Ойбай, достар, менің зарядым бес ақ күте тұрыңыздар, зарядке қойып көрген екен боламыз. Достар, міне мынау мына жерден шықты. Бе, бұл машинаның жаңа бағасын кім көрді? О, бұл машина жыртып не істейтін сияқты, жүретін сияқты. Түріне қарасаң бітеп, бес мама болсын, не ұқсайды екен. О, ай, ай, ай. Айбай, мәсән. Көрдіңдер ма, достар, бәрі мерс тура осы жерге өйстіп қадалып қояды. Түкті дәл көттеп оңды қойшы, мерске нансын қараңыздар. Быт болды алды. Ал кеттік достар. Ан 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 ан. 1 2 3. Бу. Кеттік анау неде 100-ге жеткізе ма, 100-ге жеткізе ма? 400-ге жеткізсе жақсы болар еді бұл машина. Менің машинама 400-ге жеткізбесе бәрін 98-ге көретін боламыз. 400-ге жеткізсе, 400-ге, 400. Ойбай, өзі асмай 300, ойбай, достар, айыратын машина сияқты ғой. Өзі достар, 400-ге жеткізді почти. Ебой, достар, мына машина деген жыртады екен, базар жоқ. Айыратын машина екен, мынау, ё-моё, достар, мынаны алу керек обязательно. 480-ге былай жеткізді деймін, достар, менің ойымша 440-қа апарды, 400 болса 480-ге апарса, бастым ғой, бастым ғой, максимальный трелсе, трелсе 500. Ойбай, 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 60, 60. Ууу, бұл почти 450-ге апар, 460 ғой мен бәрін көргенде 460. Иә, 460. Почти 460 ғой. Бағанағыдан енді 20 жетпей тұр, достар. Бірақ мына машинаның жай күйін қараңыздар. Ойбой. Мына машина деген бұламық болып кетті. Бүйту керек, достар. Бүйтіп барып артып пох етіп бір соғу керек та. Алдым бүйтіп пох етіп бір соғу керек. Содан мынандай болады. Достар, енді үшінші танчоның бәрі 84-ші машина көретін боламыз, кеттік ал. 98 деген ғой. Достар, мына 98-ші машина көрдік. Бұл 900, ойбай. 995 мың теңгенің емес. Десеңдер, сонша теңгенің машинасы екен. Артына үстіне қойып жіберіңіздер. Общем, сондай машина келген, отморозка машина. Ё, там сап-сары ма, дерхеп кішкентай. Ламборджини кішкентай. Машина. Бағана көк машинамен салыстырған вообще келмейді, достар. Түнгі соны өзі сатып алайық. Міне, достар, отморозка машина екен көрініп тұр. Енді бұған тағы тюнинг жасайық. 5000 теңге мотор қояйын. А, достар, 5000 теңге мотор қояйын. Деп кетіп бара жатты. Черт, бағанағы деген мен бағанағы менің машинамды ойлап едім, достар. Ана елкалардан шықпай жатып ол 500-ге апарды да, ойбай, 500 деп бұны 300-ден уже 400-ге дейін апарды, ә? Елкалардан шықпай жатып 300-ге жеткізді. Мен сосын ойладым, ойбай, 500-ге жететін жәрдем үшін бұл 500, уже 530-дан кейін желеп көтере бастады өзінің несін де. Бұл машина суперкар ғой, анау қанша дейміз, суперкар. Бұл енді жататын жерді кеттік. Достар, как шыққаннан кейін көрсеттім ғой. Достар, мен алып келдім, бұл мына жерден тастап кетті. Міне мен барамын дейді, ана жерде давай. Бүйтіп қояқты, давай, ана жаққа барамын дейді, нешені ұстайды екен, а? Ойбай, мынау көтеріліс жаман емес еді, достар, ана жүрісі, ойбой. Достар, мына Данчоның таңдаған машинасы айран деп тұр, достар, мына үстінің өзін қаратын. Айбай, үш жүз деген базар жоқ. Ей, түш, түш, түш. Ойбай, бей, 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 бей. Достар, құтырмай қояйық, құтырмай қояйық, ең басы құтырмайық. Тыныш өмір сүріп жүре берейік. Оппо. Оппо, ана жер быт болды. Достар, мынау жыртайын деп тұр, базар жоқ. Мына жерге келгенше 300 сап тұр ғой, достар, көрдіңіздер ме? Мына точно жыртады. Ойбой. Келейін деп тұр ғой, бүкіл машина ше, бәрі 480-нен айырайын деп тұр ғой. Танчо машина қатты болсын. Тан, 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 ту! У, кеттік ал, ұштық. Біз ұшсанда да ұшамыз. Кет, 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 кет. Енді 300-ге апарайын дедім, апармаймын дедім, ей. 400-ге апаршы, құдай үшін, 400-ге асыр. 500-ге, деп риза болдым. Деп бүкіл жерім сүйіп шығдым. Ойбай, уже мынау достар 400-ден асып тастады. Ебай, па достар, мынау 430, 440, 450, 460. Давай, давай. Жетпіс. Давай, давай. Жетпіс, жетпіс. 73, достар, 473, міне достар. Бұл машина Данчо машинасы. Мен машинамды айдап кетті, шақпас деп ұрасың мұндайларды. 473 болды. Әрине, бұл бәрін жеті жерден алсам да, ол 480. Бірақ мен оны 480 екенін дәлелдеп бере алмаймын. Мен бірақ комментарийге әр машинаның атын және әр машинаны өзің, атын емес енді бірінші машина таңдаған, бірінші, екінші таңдаған машинаны жазып шығамын. Опа, мынадан достар спойлер шығады. Прикинь, қатты жүргенде ше. Біпті, спойлер көтер, кім көрді, кім көрмеді. Көтермедім, ешкім көрген жоқ. Достар, ендігі машина мен Қуаныш және досым таңдаймыз. Қандай машина сенікі? 80. 80-ші машина айтты, достар, кеттік көрейік. Достар, қазір 80-ші машина көріп, тюнинговать етіп, одан кейін қосатын боламын. Достар, міне мынау менің досым таңдаған машинасы. 80-ші машина. Осындай. Диас, сен қай машина таңдайтын едің? Қанша, қай нөмірде? 92. 92, достар, көрейік. 92-ші машина бұл сатылып тұр. 92 емес енді. 93 Ауди алатын болдым. Аудиді бангаға 80-ші сатып аламыз. Аудиді сатып алайық. Оны көретін боламыз. И 80. 80 Ламборджиниді көретін боламыз. Бұған да тюнинговать етеміз. Мей, бұны да салон дерзкий екен, базар жоқ. Кеттік ал, мынаған кіреміз. Тюнингке кіреміз. И сосын, ой, ой, 400-ні таңдаймыз. Значит, на турбо. Машина дерзкий, но, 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 но. Ой, басқа жерге қоя алмады екен достар бұны. Прикинь, деп бір трейлерді мен ойымша. Трейлерді. Қалай ойлайсың, нешеге апарады деп ойлайсың? 400 жетеді. Максимальный скорость неше деп ойлайсың өзің ойыңша? 420-дан асылады, 420. 420-дан көрейік ал достар, 420 асыра ма екен, жеткіз. Асырмай ма екен? Ой, жақсы болды, осының жерінен шықса жақсы болар еді. Ой, жыртып барады ғой. Жыртады ғой менің ойымша достар. Скорость дерзкий болды достар. Ой, ой. Бә, Данчоның күнде бұл да жыртам деп тұрған бір машина ғой. Ой, бой, дрифтқа демеген еді достар. Дрифтті дерзкий береді екен мына машина. Ой, бой. Мына жолға тақап аламыз бүйтіп кеп. Ба, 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 бу. Бес деген көтек. Кеттік, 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 кеттік. Екі жүз. Үш жүз жетпіс бидон, төрт жүз жиырмаға жеткізем екен. Көрейік, достар. 420 әркімнің қалауы, арманы. Эу, эу, эу деп өлең жазған. Давай кеттік. О, үш жүз өлеңнің елкаларда үш жүз алып келе жатыр. Елка біткенде үш жүз отыз тоғыз, үш жүз қырық уже, үш жүз қырық ұстап келе жатыр. Міне көрдім, үш жүз алпысқа жетті машинаң. 420-ға жете ме екен, жетпей ме екен көрейік. Ал достар, кеттік. О, 405 достар, 405 екен, 405 максимальный скорості 405. Сен бәрі 92 дедің, ә? 92. Ә, 93 болды, 92 жабық ол тауып алған екен, 93-ке кеттік. 93-ті көрген жоқсың да сендер, ә? Ауди. Ауди жаңа, ол болмады деді, 92 де. 93. 92 Ауди болды, сосын, 92 басқа сатылатын машина болды, сосын біз Ауди таңдадық қой дей. Өйткені 93-ті алдық та. Ой, неше машина тастадым. Бұл қаншаға шейін баратынын көрейік. 39. 39 дейсің ба, Қуаныш? Достар, бұл мына нешеге апарады екенін деп көрейік ал. Нешеге апарады деп ойлайсың да? Қуаныш, сен айтшы. 450 сен. 450 сен. 390. Сен? 400. 400, осы машина негізі 400-ге апарады. Мынау 450, ал Данчо бәрімен бірге машина таңдаған бала, ол 390. Мына Диас деген бала осы машина негізі 400 асады деді. Алып көрейік. 400 асады емес, точно, точно айтшы. Точно, неше? Точно? Неше? 425-тен асады. 425-тен асады дейді. Алып кетті. Достар, уже 40 минут өтті, көрдіңіздер. Мынау төбеде 40 деп алып тұрып, 60 болған кезде біз видео тоқтататын болдық. Міне осы жерде шығарса өте жақсы болар еді. О, әхи. Жас қалдым. Ау, жас қалдым. Тамақ, өзі қалам. Мынау жететін машина сияқты менің ойымша ше. Дрифтқа демеді, бана қуанышлы сияқты. Дрифт жүрсе екен. Мынау дрифт жасай бере ме деген. Алдын кетеді. Бум! Давай, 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 давай. Ту! 18 бен 25 қайтып келмейді. Тири, тири, тата. Кімдікі дұрыс шығады екен? Нанка 400. 450. Нанка 400. Ойбай, 380, 390. Нанка 425-тен асырады дейді. 390-нан асыра ма, асырмай ма көрейік. 390 уже қайда? 400-ге қалдым. Ақымақ. 440 тастап кетті, 450, 460, уже ойбай, 470, 482, ойбай, ана 500-ге барады достар, 500-ге барады, менің машинам қайда айырып кетті ғой. Ой, ана 486, 486, 486, 486-ға дейін апарады екен достар, көрдіңіздер. Ебой, астына қосып тұр, ебой, достар, аңғасына қатып қалған ба, ебай. Неше рет алынады енді? Санадыңыздар ма? 486. Достал. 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 Достар, бұл рекорд. 486. Достал деймін. Шамам, тіл қателесіп кетті. Достал. Ей. Достар, одан. Міне достар, біз бұл жерден неше машина сынадық почти. Ең бірінші біз Audi GTR. Ойбай, бірінші GTR. Одан кейін 100 мың теңгелік, одан кейін 1 миллион теңгелік. Одан кейін қай машина сынадық? Менікі, сосын Данчонкі, одан кейін Қуанышкі, сосын Нанкі. Почти достар, біз 7 машина істеп тастадық. Осымен біздің видео аяқталды. Осы видео сіздерге ұнаса лайк пен коммент жазып кетіңіздер. Достар, сіздермен бірге болған Қазақ KZ және Данчо, Диас, Қуаныш. Біз жақында Қуаныш екеуміз бір арна ашуымыз мүмкін, соны күтіңіздер достар. Екінші арнамыз болады. Ол арнада өте қызықты блогтар және басқа нәрселер болады. Ол арнада біз үнемі машина, қару, анау мынау жасап түсіретін боламыз. Достар, бұл видео сіздерге ұнаса лайк пен коммент басып кетіңіздер. Бұл видеоны сіздер үшін біз өте қатты тырыстық, бәрін істедік. Мен бұл ойынның взломын тарттым, таптым. Бұны іздедім. Бүкіл жерден іздеп таптым, тарттым. И анамнан әркімнен рұқсат сұрап бір жерге кірдік, үйттік, бүйттік. Достармен ақылдасып қайтып жүрсек болады, қандай машина таңдасақ болады, қай машиналар әдемі деп үйтіп, бүйтіп сіздерге мына микрофон таптық. Микрофонмен істедік достар, сіздер осыны бағалап кетіңіздер. Әр видеода енді осы міне қық деп тұратын микрофонмен істедік. Де микрофонмен істейтін боламыз достар. Бұл видео сіздерге ұнаса лайк пен коммент басып кетіңіздер. Өте керемет видео болды. Достар, сіздерге бұл видео ұнаса ешқашан да лайк, комментарий, подписка істемей қоймаңыздар. Тек қана комментарийді және подписка басыңыздар. Лайк, нихуя себе, лайкты да басыңыздар. Еш ұмытпаңыздар достар. Сіздермен бірге болған Қазақ KZ сіздерге бұл видео ұнаса ал кетіп маған тіркеліңіздер. Сау достар.